Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Біздің бүгінгі өтетін тақырыбымыз арифметикалық прогрессияның алғашқы n мүшесінің қосындысы. Алдымен алдыңғы сабақтарда өтілген негізгі формулаларды қайталап алайық. Арифметикалық прогрессияның n-ші мүшесі тең болады. n-ші мүшенің алдындағы мүшеге арифметикалық прогрессияның айырмасын қосқанға тең. Екінші формуласы арифметикалық прогрессияның n-ші мүшесі бірінші мүшеге n азайту 1 еселенген d-ны қосқанға тең. Ал еселігін табу үшін біз тізбектес екі мүшенің соңғысынан алдыңғысына азайтамыз. Егер тізбектес емес екі мүше берілген жағдайда соңғысынан тағы да алдыңғысына азайтып бөлеміз k азайту p-ға. Арифметикалық прогрессияның қасиеті тізбектелген үш мүше берілген кезде ак минус 1 ак плюс 1. Ортасындағы мүшесі шетіндегі екі мүшенің арифметикалық ортасына тең болады. ак минус 1 қосылған ак плюс 1 бөлу 2. Осы қасиетіне байланысты тізбек арифметикалық прогрессия деп аталған. Бұл бірдей қашықтықта, акадан бірдей қашықтықта орналасқан мүшелер үшін де орындалады. ак минус п, ак плюс п. Бұл жерде тағы да ак тең болады. ак минус п-ға қосамыз, ак плюс п-ны бөлеміз 2-ге. Жақсы, енді бүгінгі тақырыбымызды бастайық. Арифметикалық прогрессияның прогрессия берілген, арифметикалық прогрессия дегенді қысқаша осындай белгілеуге болады. Алғашқы n мүшесінің қосындысы деген бірінші мүшесінен бастап n-ші мүшесіне дейінгі мүшелердің қосындысын айтады. Енді біз осының формуласын шығарып алу үшін тағы бір n-ді жазайық. Бұл жерде ең соңғы мүшесінен бастап бірінші мүшеге дейін қосайық. an плюс an минус 1 плюс минус 2 қосу. Қосу, міне жерде a2 плюс a1. Енді осы екі теңдіктің екі жағын қосайық. sn-ді қосақ sn болады. Келесі жағындағыларды 2-2-ден жақшаға жазайық. Әрқайсының бірінші мүшелерін, екінші мүшелерін деген сияқты. a1 қосылған an, қосылған a2 қосылған an азайту 1, қосу, a3 қосылған an азайту 2, қосылған 3 нүкте қосу, an азайту 1, қосылған a2, қосу an, қосу a1. Осы жақшаның ішіндегі әрбір қосылғыш a1 қосылған an-ге тең болады. a1 қосылған an, осыдан n a1 қосылған an1. Барлығы a1 қосылған an-ге тең. Мысалы, мынаны қарастыратын болсақ, мына жерде a2 дегеніміз a1 қосылған d, an азайту 1 дегеніміз an азайту 1-ді. Дылар жойылып кетеді, a1 қосылған an. Осы сияқты әрқайсының a1 қосылған an-ге тең екенін дәлелдеуге болады. Енді осы формуладан sn-ді табатын болсақ, a1 қосылған an бөлу 2 көбейту n. Бұл арифметикалық прогрессияның алғашқы n мүшесінің қосындысының бірінші формуласы. Бірінші формула. Енді екінші формула бар. Бұл a1-мен және айырмасы арқылы жазуға болады. Осы формуланы шығарып алайық. a1 қосылған an дегеніміз n-ші мүшенің формуласы бойынша a1 қосылған n минус 1-ға тең бөлу 2 көбейтілген n. a1-ге a1-ді қоссақ 2a1 қосылған n минус 1-ді бөлу 2 көбейту n. sn тең 2a1 қосылған n минус 1-ді бөлу 2. Алғашқы n мүшесінің қосындысы осы екі формуламен есептелінеді. Мынау екінші формуласы. Енді мысал есептер қарастырайық. Мысалы, оқулықтағы 14-те екінші есеп. Осының үшіншісін шығарып көрсетейін мен. Үшіншісінде a1 тең минус 55, d тең айырмасы 8-ге тең
n тең 32 болса дейді, табу керек бізге. А n мен s-ді табыңдар дейді. S-ді табу керек. Ал енді а n дегеніміз n орында 32 болғандықтан а 32. Енші мүшенің формуласы бойынша абыр қосылған 31 ға тең. Тең абырдың орнына минус 55 қоямыз. Қосу 31 көбейтілген 8. Тең болады 248 минус 55 қосылған 248 тең 193. А 32-тен 193 екен. Енді біз S32-ні табымыз керек. N дегеніміз S32. Бізде бірінші мүшеменен айырма бар болғандықтан екінші формуланы қолданамыз. Екінші формула бізде жаңағы SN тең 2A1 қосылған N-1 бөлу 2 көбейту N деген формула. 2 көбейтілген бізде A1 минус 55 қосылған N-1 32-ден 1 азайтсақ 31 көбейтілген Д дегеніміз біз бірінші формуламен де шығаруға болады мынаны. Жат бірінші формуламен шығарасылайық, өйткені А32-ші мүше бар екен ғой. А1 қосылған А32 бөлу 2 көбейтілген 32. А1 дегеніміз минус 55 қосылған 193 көбейту 32-ні 2 қысқартсақ 16 тең 138 көбейту 16 тең болады 2208. Мына екінші формуламен де шығаруға болатын болады. Бірінші формуламыз біздің SN тең А1 қосылған AN бөлу 2 көбейту N. Қайсы тиімді, қайсымен тез оңай шығарасың, сол формуланы қолданып шығара беру керек. Келесі 14-те 5-ші есептейді. Арифметикалық прогрессияның айырымын табыңдар. Бірінші мүшесі берілген, N берілген, SN берілген. Біз шығарайық мұнаның. Біріншісін шығарайық. Есептің берілуін жазбайық. А1 тең 18, N тең 27, SN тең 2241. Табу керек. Даны. Енді бізде А1 бар, Д бар. Даны табу керек. Сонда біз екінші формуланы жазамыз бұл жерде. SN дегеніміз S27 тең 2A1. 2A1 қосылған 27-тен 1 азайтсақ 26D бөлу 2 көбейту 27. Осыдан енді теңдеу шығарамыз. 2A1 қосу 26-дан 2-ге қысқартып жіберсек, A1 қосылған 13D болады. Көбейту 27 тең. Бізде A1 бар ғой. A1 18. Тең 2241. 2241-ді 27-ге бөлсек 83 шығады. 18 қосылған 13-ді тең 83. 13-ді тең 83-тен 18-ді азайтсақ 65. Д тең 65-ді 13-ге бөлсе 5. Жауабы арифметикалық прогрессияның айырымы 5-ке тең екен. Келесі бір мысалды қарастырайық. XN формуласымен тізбек берілген дейді. Прогрессияның алғашқы 29 мүшесінің қосындысының мәнін табыңыз дейді. Сонда бізге S29-ды табу керек. S29-ды табу үшін, мысалы, біз бірінші формуланы қолданайық. Бізге X1 керек, X29 керек. Формуласы тұрғандықтан енші мүшесінің осы формуладың тауып алуға болады. X1 тең болады, минус 2,3 көбейтілген 1
азайту 7,2 тең. Минус 2,3, минус 7,2, минус 9,5. Бірінші мүшесі минус 9,5-ке тең екен. X 29. X 29 тең болады. Минус 2,3 көбейтілген 29 азайту 7,2 тең. 2,3-ті 29-ға көбейтейік. 3,9, 27, 6, 8, 2,9, 18, 4, 58. 7, 16, 6. 66,7. Минус 66,7, минус 7,2 тең. Мынаған 7,2-ні қоссақ, 73,9. Минус 73,9. Енді S 29-ды табамыз. S 29 тең. A1 қосылған A 29 бөлу 2 көбейтілген 29 болады. Тең. A1 дегеніміз бізде минус 9,5, минус 73,9, A29 бөлу 2 көбейту 29. Тең. Минус 82, 83,4. Бөлу 2 көбейту 29. Тең минус 41,7 көбейту 29. Тең 41,7-ні 29-ға көбейтейік. 7,963, 15 бір ой, 4,936, 37. 2, 7, 14, 2, ойда бірмен 3, 8 қосайық. 3, 9, 10, 11, 12. Бүтірден кейін бір таңба 1209 бүтін минус 1209 бүтін 13 екен. Жақсы балалар. Осылай екі формуланы қолданып есептер шығаруға болады. Жақсы, келесі кездескенше сау сәлемет болыңыздар.